Жалпы не үшін мен қынабым құрғап кетеді. Неге или болмаса ол былшылдап кетеді, особенно жыныстық қатынас кезде. Даже плазмолифтинг, плазмогель сізге көмектеспейді өкінішке орай. Сондықтан тек қана жаттығу. Құрғақтық бұл бізде эстрадиол гормонының жеткіліксіздігі, яғни женский гормонның жеткіліксіздігі. Былшылдап кету бірінші орында бұл сізде микрофлораның бұзылуы, екіншіден бұл инфекция, үшінші орында. Ассаламу алейкум, қайырлы күн қыздар. Бүгін сіздерге жалпы не үшін мен қынабым құрғап кетеді. Неге или болмаса ол былшылдап кетеді, особенно жыныстық қатынас кезде. Мен постоянно ұялам, менен жел шығады. Даже мен қызбын, мен тұрмысқа шыққан жоқпын, но все равно, когда мен орнынан тұрып қалам, пақ етаған дауыс шығады. Яғни осында жалпы кететін қыздар өте көп. Особенно бұл жалпы бізге ешкімге айта алмаймыз. Даже иногда өзіміздің гинекологымызға айта алмаймыз, иә. Зато сіздер осы YouTube каналдан көре аласыздар. Ол үшін тек қана, чтобы басқалардың көруіне де септіктеріңіз тигізу үшін біздің ақпатты активность күшейтулеріңіз керек. Ол үшін қалай? Лайк басу, комментарий жазу, подпискамен бөлісу и уведомление қойып қою. Себебі бірінші болып бұны сіз көресіз, да? Қаншасы жақсы ақпаратты бөлсеңіз, соншасы сіз сауапқа қаласыз, қыздар. Ендеше бізде неше түрлі нәрселердің бірі бұл мынау қынап. Қынапты біз алдыңғы видеоларда айтқан болатын. Мына бүрлі қабат, яғни бұл бүрлі қабат, когда созылады, орнына келмейді, ол жерге ауа жиналып қалады. И поэтому особенно вот кімде етеккір келеді, етеккір келіп кеткеннен жел шыға бастайды. Неге? Себебі мына дұрыс өзінің орнына келмеген екен. Сол үшін олар бір-екі рет жаттығу жасап жүрсе, ол жел шамсайды да, ары қарай одан ондай проблема болмайды, Сондықтан жел шығу уже жаттығу, только жаттығу. Даже плазмолифтинг, плазмогель сізге көмектеспейді өкінішке орай. Сондықтан тек қана жаттығу. Ал егер сізде былшылдап, құрғақ, бірінші давайте құрғап кету, Құрғақтық бұл бізде эстрадиол гормонының жеткіліксіздігі, яғни женский гормонның жеткіліксіздігі. Особенно бұл менопауза кезінде басталады, яғни ранний климактерический синдромда, да. Либо бізде инфекция, біз ұзақ уақыт оны емдемегенде болады. Яғни омолаживание бізде вообще білмейді. Білесіздер ме? Бізде без қай кезде бөлінеді? Мен сөйлеп жатырмын, мысалы сілекей без бөлініп жатыр. Тура сол сияқты бізде Бартоли безі бөледі. Қынаптың өзі выделение тазартады. Мысалы қынаптың ішіне қандай бір шаш кіріп кетсе де, соны шығаруға тырысу үшін ол жерден өзінің выделениесі бөлінеді. Сервикальды каналдан то же самое өзінің выделениесі бөлінеді. Яғни өзінің слизнесін шығарып отырады, чтобы ары қарай ішке қарай кіргізбеу үшін. Бұл не, на самом деле бұл қорғаныш қызметі. Мысалы, мұрнымызға микроб кіргізеді, біз сіңіріп атамыз, мұрнымыз ағып атады. Неге? Чтобы мынаны мына жаққа қарай жібергісі келмейді. Поэтому бізде ағза өзі күреседі автоматты түрде, да. Это то же самое бұл ортада сондай. Сондықтан былшылдап кету бірінші орында бұл сізде микрофлораның бұзылуы, екіншіден бұл инфекция, үшінші орында мынау без түсінбейді, непонятно оған. Себебі қанша көп сөйлей берсең дейді, ақырында без шаршайды да, уже аузыңыз не дейді, көпіріп кетеді, Это то же самое, когда она қынап уже шаршайды, әлсірейді, уже оған непонятно, уже постоянно воспаление, неше түрлі свечелер, уже чка-пкаларын неше түрлісін қойып тастайды, тренажердің өзін дұрыс қоймайды. Бұл шаршайды да қай кезде қалай выделение бөлу керектігін түсінбей қалады. И сосын тупо бөле береді. Кеше мен көп бөлмей, бойында көп бөле салайыншы деген сияқты. Яғни бұл да тупо бөле беретін болады. Поэтому бұл дұрыс бөлу үшін бұның қызметін, яғни бездердің қызметін реттеу керексіздер. В данный момент бұндай ситуацияда выделение көп, яғни қанша ем аламын, но все равно выделение кетпейді деген қыздарға мен ұсынамын лучше плазмолифтинг. Себебі бұл аутоплазма, ешқандай сізге зияны жоқ, вообще категорически зияны жоқ, өте керемет көмектеседі. Бірақ бұл аллергия беруі мүмкін. Мысалы, мен осы уақытқа 2 жылдың ішінде примерно, да, вот 10 000 қызға істесем, сол 10 000 қыздың ішінен бір ғана қызда вот аллергия берді. Қалған қызда вообще абсолютно аллергия берген жоқ. То же самое, бұл неге аллергия берді? Потому что иммунный проблема болған үшін. Вот видите, өмірде неше түрлі нәрсе кездескен. Қайда ол өзінің затын, өзіне аллергия беріп тұрды. Ал басқа зат туралы абсолютно біз айтпай қоя салайық, басқа шөптер туралы вообще айтпай қоя салайық, да. Міне, былшылдап кетудің себебі сол. Когда сіз сіз дұрыс лечение алу. Міндетті түрде күйеуіңізбен бірдей ем алып, бірдей аяқтау. Ем кезінде жыныс қатынасқа түспеу, емнің арасын үзуге болмайды. Етеккірдің алдында алып қойымда, сосын қалған свечеде артынан сала салып, ондай то же самое болмау керек. Либо сіз свеч айналып сала береді, ол уже сіз не екенін білмейсіз, әртүрлі свечелер сапсадыз да, и оны қынап уже оған ештеңе әсер етпей қалады. Эффект уже неге? Себебі оған қарсы антитела пайда болады уже. Уже қабылдамайды ол басқа свечеде. Вот видите, поэтому үйде самолечением айналысқан қыздарда осындай болады. Ал енді құрғақтық, жаңа айттық, бұл когда в основном бізде эстроген гормоны не хватает, да, и плюс возраст, еще бұл жерде не құрғақтық, в основном мынау тұрған слиз қабаты өлгенде, қалай бұл өлгенде. Например, қолыңыз күйіп қалды, күйген екенде уже жара болды, уже тері дұрыс өндірілмейді, бәрі өліп қалған тін, ол жер.
біртүрлі бір басқаша, иә, это то же самое сондай нәрсе болады, біртүрлі бір басқаша болады. Поэтому сізде постоянно құрғақтыққа ең бірінші себебін анықтау, әрине. Одан кейін можно лактоцит деген бізде су сабындарын қолданып сонымен жуынуыңызға болады, немесе цитиалмен жуынуларыңызға болады. И жыныстық қатынас кезде омолаживающий түрлі кремдер қолданғандарыңыз дұрыс, который самый безопасный. Тіпті таппай жатсаңыз, можно оливковое масло. Прям, да, сізге зияны жоқ. Міне, ендеше бұндай проблеманы все-таки сіздер себебін анықтау керексіз. Жаттығу, плазмалифтинг и ары қарай. Если даже мына қанап кеңейіп кеткен болса да, сізде ол нәрсе дұрыс бөлінбейді. Поэтому оған плазмагель немесе нитевая пластика жасағандарыңыз дұрысырақ. Сіздермен болған доктор Сейт Жапаровна, ақпарат тиімді болды деген ойдамын. Барлықтарыңызға үлкен алғыс.